Ал Шымкентте мектеп директорын тағайындау тың әдіспен жүргізіледі. Бұдан былай білім бөлім бастығы директор тағайындауды өздері шешпейді. Яғни мектеп басшылығы дауыс беру арқылы сайланады. Оған ата-аналар комитеті, білім саласындағы шенділер және қала әкімі қатысады. Осы тәртіппен жуырда 8 үміткердің ішінен 3 бірдей оқу ордасына директор сайланды. Қала әкімі сайлау ашық жүргізіледі деп сендірді. Бұл бастама сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін жасалынып отыр.